Жапония жағалауында 7,4 балдық жер сілкінісі болды. Зілзала қуатын 20 аймақтың тұрғындары сезінген. Жер сілкінісінің ошағы Фукусима префектурасында тіркелді. Табиғи апат салдарынан бір әйел зардап шеккен. Жойқын зілзаланың соңы цунамиге ұласып, биіктігі 1 метрлік алып толқындар Фукусима 1 атом электр станциясына дейін жетті. Салдарынан 3-ші реактордың салқындату жүйесі істен шыққан. Үкімет жанынан жедел әрекет ету штабы құрылып, зілзалаға қатысты мәлімет жинақталып жатыр. Билік жергілікті халықты жағалаудан алыс кетіп, неғұрлым биіктеу жерге орналасуға шақырып, зілзала мен цунами осы аптада тағы қайталануы мүмкін екенін ескертті.